Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim peygamberimiz negizi her bir mümin Müslüman özünün peygamberinin yani özümüzün peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öte jaxsı tanımamız gerek hürmet cemaat. Biz peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemde tipti kerek bolsa özümüzden de artık jaxsı tanımamız gerek boladı. Bir de bir arabi kisi gelip peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin altına jürüp kelet dağını bilese arabi degen yani Arap ülkelerinde, şöllerde ömür süretin uzak ауылды жерлерде, ауылдан да uzak жерлерде түйесін бағып, қойын бағып, шаруашылықпен айналысатын кісілерді айтады арабий деп. Сондай бір кісі жүгіріп келе тағына пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям мен сахабалар тұрады. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям алдына келіп жүгіріп келіп сұрайды ғой. Ей Мухаммед дейді, қиямет қашан болады дейді. Келе тағына ортадан келіп сұрақ қоясылады. Ей Мухаммед, қиямет қашан болады дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям дейді, сен қиямет қашан болады деп сұрайтындай, қияметке не дайындадың дейді. Қиямет қашан болады деп сұралмайды. Өйткені қияметтің қашан болып болмауы ол бізге ешқандай бір несі жоқ. Яғни мына уақытта болады, мына уақытта болмайды деу бізге маңызды емес. Бастысы біз ол қияметке иман келтіреміз, ол қияметке немен баруымыз керек екендігін білдіру үшін пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям дейді, сен қияметке не дайындадың дейді. Сонда жаңағы арабы сасып қалып, бірақ айтады ғой, мен қияметке ештеңе дайындаған жоқпын, бірақ мен не дейді? Мен және Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de yani siz de olsa canlı İslam'da yani sizden cahsı görün deydi. Sonra cahsı görün deydi. Sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem olsa ömürde kimde cahsı görsen kıymetli sen son ömürge bağlasın deydi. Kerimet bir nerse yani bizlerge berilgen, mumun Müslümanlarga berilgen öte bir ülke mümkünçülüktün biri kıymetli Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bulduğumuz için bizler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le ne istememiz gerek? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem жақсы көре алуымыз керек. Оны сүйе алуымыз керек, оны аңсай алуымыз керек. Ол кісіге сөйлескіміз келуіміз керек, ол кісіні сағынуымыз керек, ол кісіні көргіміз келген, ол кісімен отырып сұхбаттасқым келеді, ол кісімен амандасқым келеді деген сияқты нәрселер әрбір момын мұсылманның жүрегінде ол не болу керек? Ол арман болу керек. Өкінішке орай қазіргі таңда момын мұсылмандардың армандары не? Яғни ана әртіске ұқсағысы келеді, ана бір футболистке ұқсағысы келеді, ана бір боксерге ұқсағысы келеді, ана бір жаңағыдай түрлі-түрлі адамдарға ұқсағысы келеді, бір байға ұқсағысы келеді, бір патшаға ұқсағысы келеді. Жоқ. Әсілінде шынайы момын мұсылман ұқсағысы келетін адам біреу ғана. Неге? Неге біз ол кісіге ұқсағымыз келуіміз керек? Ол кісіні сағынуымыз керек, өмірімізде ол кісіні басшылыққа алуымыз керек. Өйткені біз ол кісіні жақсы көре алсақ, ертең қияметте пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва саллям мен бірге болу дегенде неге жетеміз? Бір өте үлкен дәрежеге жетеміз. Ал енді ертең қияметте біз пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям мен бірге бола алсақ, иншалла бізде қияметте ешқандай қорқыныш болмайды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның туының астына жинап алсақ, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның алдына бара алсақ, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның қолынан Кәусәрдан су іше алсақ, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның алдына жетіп алсақ болды иншалла. Ертең қияметте бізге ешқандай бір қайғы қасірет, ешқандай бір жаманшылық, ешқандай уайым болмайды. Бірақ ол кісінің алдына жете алмай қалу деген бізде не бар? Бізде бір қорқыныш бар. Сол үшін бұл өмірде әрбір момын мұсылман ертең қияметте пайғамбарымыз айтады, кім кімді жақсы көрсе қияметте сонымен бірге болады дейді. Біз пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламды жақсы көрсек, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламды аңсасақ, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламға деген махаббатымыз мықты болса, İnşallah onda yeten kıymetli kimle birge olamız? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birge olamız. Bu ömürde biz 2444 yılı Hicran'ın miladi yıl mesettiğiniz 2022 23. yıllar ömür sürüp atırmız bu mesele. Biz uzakta dünyaya geldik. Bana bir uzak bir zamanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in uzakta olan bir zamanda dünyaya geldik. Ki gezde şuna gerek біздің кей кезде жүрегімізді осы нәрсе қынжылтады. Неге мен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманында дүниеге келмедім? Неге мен ол кісінің сұхбатында болмадым? Неге мен ол кісінің алдында отырмадым? Бірақ ұмытпаңыз. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи ва салламның алдында болу мен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламға деген жақындық жүзеге аспайды. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның алдында тұру менен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламға жақын болу жүзеге аспайды. Егер де пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның алдында тұру менен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламға деген жақындық жүзеге асқанда еді, Абу Лахабтар тозақи болмаушы еді. Абу Жахилдер тозақи болмаушы еді.
Kança Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in altında durup Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözlerini estir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in kolundan ıstır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in suhbatında bol. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in altında bolsa da bırak cüreğine Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e degen mahabbat kira almagan kança tulgalar boldu. Kança adamlar boldu. Allah Teala tarafından lağnettelingen, tiri kezinde tozaqlık ben süyünsüngen kança adamlar boldu. Bırak biz Allah Subhanahu ve Teala'ya maktum adaktır olsun. Osunça zamandan keyin gelsek de, osunça bir mın jıldan keyin gelsek de, san vaqttan keyin gelsek de, elhamdülillah bizler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in altında dinimiz ben, dinimiz birbirine jaqın bolmasak da, bırak bizim ruhani ol kısmı neyimiz var? Jaqındığımız var. Subhanallah, mene osu bir bizde kuantatın bir öte ülken dünya.